Быйыл Медеу ауданындағы 65 үй ауласына жөндеу жұмыстары жүргізілмек. Үй маңын қалыпқа келтіру үшін жергілікті бюджеттен 455 миллион теңге қарастырылған. Қараша айына дейін бұл жерде ойын алаңдары салынып, жолдары жөнделіп, жарық бағандары мен орындықтар жаңартылады. Жалпы аудан бойынша 250-ге жуық аула жөндеуді қажет етеді, дейді аудан әкімі. Бизнестің әлеуметтік жауапкершілігінің арқасында бізге көптеген мердігерлер, бизнесмендер қолдау көрсетіп, 20-25 шақты аулаларды біз өз бизнестің арқасында жөндеп, жұмыстарды уже жүргізіп жатыр. Ол спорт площадкалар, ойын алаңдары, асфальт, жарықтандыру, тағы да басқа жұмыстар. Медеу ауданында 146 пәтер иелері кооперативі бар. Қазір олардың жұмысы жіті бақылауда. Тұрғындардың үй шаруашылығына берген әрбір тиыны есептелуі тиіс. ПИК жетекшілері жиналған қаржының қайда кетіп жатқаны туралы ұдайы есеп беріп отырады. Жыл басынан бері кооператив басшысы жұмысына көңілі толмайтын тұрғындардан аудан бойынша 300 шағым түскен. Біз ол әр шағымға жеке көңіл бөлеміз. Қайталанып келетін шағымдарға дворларға шығып көріп, өзіміз танысып, жаймына қағаз басы жұмыстан бөлік, өзіміз барып көріп, не мәселе, не үшін қайта-қайта шағымданып отыр. Соны кейс контораларын бірлесіп, шешіп жатырмын. Медеу ауданы әкімдігінде өткен жиында пәтер иелері кооперативінің қысқа дайындығы да пысықталды. Қазір аудан бойынша үйлердің жылу маусымына 50% дайын. Қалғандары қыркүйекке дейін бұл жұмысты аяқтауы тиіс. Кооператив жетекшілерінің басын қосқан жиын Наурызбай ауданында да өтті. Бүгінде ауданда жылыту маусымына дайындық белгіленген кесте бойынша жүріп жатыр. Әрбір жет сайын жиналыс болады. Осы төрағаларымызбен сол жиналыстарда да міндетті түрде біздер осы жылыту маусымына дайындықты қарастырып жатыр. Қазіргі уақытта осы жылыту маусымына бектердің дайындықтары жоспарлы түрде келе жатыр. Бекітілген жоспар бойынша бұл әкімшіліктің жеке бақылауында тұр қазіргі уақытта. Наурызбай ауданында бар болғаны 10 ПИК жұмыс істейді. Олар аудандағы 172 көп пәтері тұрғын үйге қызмет көрсетеді. Биыл соның ішінде 80 үйге жөндеу жұмысы жүргізілмек. Кооператив жұмысын бақылау үшін арнайы құрылған жұмыс тобы қазір тұрғындардан келіп түскен 4 шағымды қарастырып жатыр. Перизат Көмекбайқызы, Валерий Таубалдиев, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.